Ассаламу алейкум достар, арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай үлкен мантаварка, қазан, табаларымызды үй жағдайында көп күш жұмсамай тазалап алатын боламыз. Менде осындай үлкен мантаварка және де көптен қолданбай жиналып тұрған мантаваркалар бар. Қазанның қақпағы, шұңғыл таба тұстарымды мен тазалайтын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосып, пікір жазып кетіңіздер. Барлық ыдыстарымызды үлкен кастрөлде бататындай өзіңізге ыңғайлы үлкен шұңғыл ыдыста қайнатып тазалайтын боламыз. Менде ондай үлкен ыдыс, үлкен далада қазаным болды, сондықтан мен бүгін барлық ыдыстарды далада тазалайтын боламын. Ең алдымен қазанымызды суға толтырып аламыз. Суға толтырып болғаннан кейін қайнауға астын жағып қойдым. Бізге қажет заттар кір сабын, сұйық май, ас содасы және фейри ыдыс жуғыш және кір жуғыш ұнтақ қажет болады. Барлық заттарымызды құйып дайындап аламыз. Мен сұйық майымды, кір жуғыш ұнтақты көп қоспаңыздар. Барлық керек мөлшерін видеоның описаниясында қалдыратын болам. Ас содасын көбірек қоса берсеңіздер болады. Мен барлығын салып жібердім. Фейрейімізді және кір сабынды осылай майда етіп бөліп алдым. Сіздер мүмкіндік болса үккіштен өткізіп жақсылап майдалап алғандарыңыз дұрыс, өйткені ыстық суда тез еру үшін. Менің суым қайнады. Жақсылап қайнағаннан кейін үстіне дайындап алып келген қоспамның барлығын салып бір араластырып алатын боламын. Кір жуғыш ұнтақты көбірек салмаймыз, өйткені қазанның бетін жапқан кезде тасып сыртына төгілуі мүмкін. Сондықтан азырақ сала беріңіздер. Енді осылай дайын болғаннан кейін ыдыстарымызды саламыз. Егер сізде алюминий болатын болса, көп ұстамағаным үшін мен әр ыдыстарды 15-20 минуттай ғана ұстадым. Қатты майлы болған ыдыстарды кішкене жарты сағат 40 минут аралығында ұстап тазалап алдым. Міне бізде мантаваркамыз 15-20 минуттай ыстық суда тұрып қайнады. Енді ыстық судан кейін осылай ыстық күйінде тезірек тазалап алсаңыздар, осылай түсіп қалады. Қатты күш салмайсыздар, губка немесе қырғыштың көмегімен осылай бір тазалап алсаңыздар жеткілікті. Міне біздің үлкен мантаваркамызда міне осылай оңай алынып жатыр. Осылай мен губкамен барлығын губканың көмегімен фейри құйып бір тазалап алсам, осылай жарқырап міне тазарып шықты. Көп уақытты алмайды. Сіздер де тазалап көріңіздер. Өте оңай әдіс екен, маған қатты ұнады. Міне біздің мантаваркаларымыздың барлығы тазарып жуылып шықты. Міне ыдыстарымыздың барлығы жарқырап тазарып шықты. Қиын кетпейтін жеріндегі майлардың барлығы еріген, жаңа ыдыстар сияқты болып тұр. Осы шұңғыл ыдысымда да майлар болған, қатты қырғышпен қырса да оңайлықпен кетпейтін. Енді осы шұңғыл ыдысымның өзі осылай жарқырап тазарып қалыпты. Ескі мантаваркаларды енді осылай қайта қолдансам болады. Егер сізге менің тәсілім ұнап пайдалы болып жатса, маған тіркеліп қазақша контентті қолдап, комментарияға өз пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға іске сәт.